Қайтыс болған анаңызды артындағы қызы жуу керек. Сонда мынау менің анашым, анашым, мен үшін барлығын 90 күніңді жаныңда арнадың, мен үшін өлім мен өмірдің аузына бардың деп өз қолыңмен жақсылап тұрып жуып, анша-мұншасын жасырып, тазалап жуып қоясың сен. Балалар әкесін жуу керек. Балалар әкесін жуу керек, бауырыңды жуу керексің сен. Біз көбінесе қазақтың жақсы сөзі бар. Соғыс біткеннен кейін қылышыңды боққа шап дейді. Соғыс кезінде керек едің, бауырың ауырып жатқанда керек едің сен. Білгеннен кеш қалған мейірімізде. Бауырмай, бауырмай деп жылап келеміз. Сол бауырыңды нап тіріңді іздемедің. Сен министр аспанды тіреп тұрған болсаң да, бәрібір келіп жағдайын сұрап қолыңыз қалып кететін бауыр едің ғой сен. Сен соны істеуің керек еді ғой. Сен әйелден, баладан, дүниеден шығамадың сен. Ал енді кеш қалған мейірден не пайда бар, айтыңызшы. Әке шешең өліп қалғаннан кейін жылап, мынандай ас таратып, бүйтіп қайғырып отырғанда не қайыр бұда? Әйтеуір амал жоқ, ел үшін жасаймыз бәріміз. Бірақ қалай болғанда тіріде істеп қалайық осыны. Тіріде басын сипап қалыңыз. Пайғамбарымыз алейхиссалам бұйырады, бауырын құшақтаған адам бұл ең жоғарғы нәрсе. Бауырыңызбен бір өзі құшақтасып педіңіз өзі. Бауырым деп, бір ақ құман шайды бөліп ішіңіз, ата-анаңызға құйып беріңіз. Бір сасық алып берген норковый шубаны 45 жыл айтасың сен. Өлгенше айтасың. Шуба берген деп. Ата-анаға істеген жақсылық саналмайды. 4 жақсылықты санауға болмайды. Біріншісі ата-анаңызға істеген жақсылықты санамаңыз. Екінші әйеліңізге істеген жақсылықты санамаңыз. Үшіншісі балаларға істеген жақсы санамаңыз. Төртіншісі балаларыңызға істеген жақсылық санамаңыз. Өтпейді екен да, балаларыңызға айта берші. Мен сені оқытқан бүйткенсің, қатын алып үйден кетіп қалды, надай ол, мейімше қойды. Әйеліңізші, әйеліңізге істегенді де санамаңыз. Анау тоқалға істегенді айтпайсыз ғой, şimdi өз біледі. Сол сияқты әйелге істеген жасырыңыз оны. Оны жасырыңыз, айтпаңыз. Ол сол лайықты сіздің қасыңызда. Сен түгі жоқ қаңғып жүргенде, аяғыңда жыртық ботинка болғанда, әйелің қасыңда болған. Әйелің қасыңда болған сен. Мына еркектер отыр, әйелін сабайтын еркектер бар осы. Шариғатта Мұхаммед пайғамбардан тәлім алыңыз. Сіз ата-бабаңыздан тәлім алыңыз. Ұрып ешкімді адам қылмайды. Қатынын сабаған еркек Құдай тағала сүмірейтіп сені сол әйелге қартайғанда күнін қаратып қояды. Сүмірейіп соған қарап қаласың. Жатқан орнында сүйіп ешкім тазаламайды сен. Сол үшін әйелге қол көтермеңіз. Ертең ол сіздің анаңыз.